И работает. Тебе? Ну, если будет включение, да, решил. Не работает, думаете. Не работает. Ой, да, он кралган оқиға бойынша кешеннің екінші қабатында өрт шыққан. Сатушылар мен орталықтың әкімшілік қызметкерлері дабыл белгісі берілген бойда отырған орындарын тастап далаға жүгірді. Техника қауіпсіздігі мамандарын нұсқауымен жұрт жедел сатымен емес қапталдағы арнайы баспалдақтармен сыртқа шықты. Эвакуацияға 6 минут кетті. Дүрбелең болған жоқ. Халық көлік тұрағына шоғырланды. Ал ғимарат ішінде 5 адам қалып қойған. Біреуі екінші қабаттағы кеңселердің бірінде қалған. Енді бірі дәлізде жүріп шығатын есік таба алмай адасқан. Тағы үшеуі жан сауғалап төбеге шығып кеткен. Өрт техникасы оқиға орнына 13 минутта келіп болды. Құтқарушылар бірден баспалдақты биікке көтеріп, шатырдағыларды түсірді. Кейін өзге екеуін құтқаруға кірісті. Адамдардың көбісі, мысалы, осындай бір дабыл қалғанда, жаңа біз өзіміздің мысалы ойладық, ең басынан бұл деген бір нәрсесі жасалмай қалған шығар дабылдың. Бірақ шын мәнінде адам психологиясы өзгеру керек, себебі дабыл бірден шалынғанда бірден шығу керек, және мұнда ешқандай несі жоқ, ұяты жоқ деген сияқты. Себебі бұл қауіпсіздік, және өте керек деп ойлаймын осындай оқулар. Мен администрациядамын, ешқандай кедергі болған жоқ. Бір 5 минутта шығып болды, үлгердік бәріне, уақытымен болды. 5 этаж, 5 этажда қанша халық бар. Солардың енді өміріне дайындық болу керек қой, сақ болу керекпіз. Единственный минус отсутствует звуковое сопровождение. То есть бәрі жақсы, бір кемшілігі дыбыстық дабыл болған жоқ. Дауыс зорайтқышпен халыққа хабарлап тұру керек қауіп туралы. Дабыл белгісін естідік. Бұған дейін мына Алатау комплексінде оқу болғандықтан біз білдік, қандай іс-шаралар жасау керек, қандай әрекет жасау керек. Сондықтан бірден киініп шықтық, кабинетімізді құлтап шықтық. Сауда орталығында жиһаз сатылады. Жиһаз тез жанатын жабдық. Сондықтан өрт қаупі жоғары. Мұнда адамдар сыртқа шығатын 5 есік бар. Күніне сатушылар мен қызметкерлерді есепке алғанда 300, демалыс күндері 700 кісі келеді. Ойын-сауық орындары жоқ, балалар сирек барады. Дегенмен күн сайын өрт сөндіру құралдарын, дабыл белгісі қондырғысын, есіктерді тексеріп тұрамыз деп сендіреді орталық басшылығы. Күнде таңертең біздің охраналардың барлығы қарайды. Тексерілет барлығы, оған журналдар, арнайы журналдар бәрінде тортылып нестенеді. Бізде де мінекті ойын сауық нелер жоқ, бізде де тек сауда орталығы бұл, сосын офистік помещениелер болды, басқа ондай балалардың нелердің жүретінің адам нелер жоқ ондай. Құрушылар саудагерлердің төтенше оқиғаға дайындығын қанағаттанарлық деп бағалады, кемшіліктерді көрсетті. Өрт болса, қалай әрекет ету керектігін айтты. Кезілген бөлмеге кіргенде шығу белгілерімен белгіленген қосалқы және аварлық шығу жолдарына назар аудару керек. Екіншіден, ғимараттан эвакуациялық ең жақын орналасқан шығу бағытында арқылы жүру қажет. Өрт орнынан көп уақыт жоғалтпай керек заттарды алып, немесе іздемей тез арада шығуды қамтамасыз ету керек. Сонымен қатар, егер түтін көп болса, тамақ түтінгенсе, көзін суланса, тыныс алу жолдарын мақташ өліктерімен жауып, мақта арқылы демалу қажет. Сонымен қатар, 101 және 112 телефон нөмірі арқылы өрт туралы немесе өрттің белгілерінің пайда болуына туралы хабарлау ұялы телефонын нөлдік теңгерімен рұқсат етілгенін естеріңізге салғымыз келеді. Сәуір мамыр айларында Ақтөбедегі 46 ірі сауда нысанындағы өрт қауіпсіздігі нормаларының сақталуы тексеріледі. Бас прокуратура тапсырма берген. Ал бұған дейінгі инспекторлық тексерулер кезінде мамандар базарлар мен сауда орталықтарында ереже бұзудың 100-ден астам дерегін анықтапты. Оларды атап өтетін болсақ, эвакуациялық шығу жолдарының жабық болуы, өрт дабыл қаққыштарының тиісті органдармен жұмыс атқарылмауы, қосымша мына электр сымдарының қысқа тұйықталуы нәтижелерінен болып отыр. Осы объектілердің басшыларына біз қазіргі таңда ұйғарымдамалар беріліп, бұл өз кезегінде бұзушылықтарды жоюға мүмкіндік береді. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары қалада өрт қауіпсіздігі жөнінен күрделі нысан ретінде Шығыс базары мен Керуен сауда ойын-сауық орталығын мысал етті. Ал президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Астанада өткен жиналыста Кемеровадағы қайғылы оқиғадан кейін қорытынды шығаруымыз қажет деді. Ол үлкен сауда орталықтарының балаларға арналған ойын алаңдары төменгі қабатта болуы тиіс екенін ескертті. Кінәрат табылған сауда ойын-сауық орталықтарын тексерумен жабу қажеттігін айтты. Алдағы уақытта кешеннің құрылысын жобалаушыларға сауда саттықты жоғары қабатқа ал балалар алаңдарын төменге орналастыруды жүктеу керек деді мемлекет басшысы. Гүлвира Сейтенова, Мирлан Аманжолов, Тәулік.